индонезия газа секторына бітімгер әскер жіберуге дайын бұл туралы елдің жаңадан сайланған президентті прабоба субиата сингапурда қауіпсіздік бойынша өтіп жатқан конференцияда мәлімдеді Субиата 14-ші ақпандағы сайлауда жеңіске жетіп индонезияның сайлау комиссиясы оны сайланды деп жариялаға. ол мемлекет басшысы міндетіне 20-ші қазанда кірсуге тиіс байден ұсынған келісім жоспарын дұрыс қабылдаймыз бұл маңызды қадам деп ойлаймын біз қажетті гуманитарлық көмекті көрсетуге қақтығысты тоқтату үшін газа секторына бітімгер күштер жіберуге әзірміз